Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгінгі біздің сұхбат айдарымыздың қонағы мәжіліс депутаты, еңбек ері атағының иегері Ескендіров Мұқаш Зұлқарнайұлы. Қош келдіңіз аға. Қайырлы күн. Қалыңыз қалай? Аллаға шүкір, бәрі жақсы. Енді Мұқаш аға, бүгінгі біздің сұхбатымыз жалпы экономикалық бағытта көп саланы қамтитын тақырыптар төңірегінде сөз қозғайтын боламыз. Енді ең алғашқы сұрақ өзіме қызық болған сұрақтың бірі. Сіз саясатқа қалай келдіңіз? Өндірісте жүріп депутат болуыңызға не себеп болды? Осыдан бастасақ. Енді мынау саналы өмірім дейді ғой, енді мынау еңбек өмірінің барлығы өндірісте болды. Сол жоғары оқу орнын бітіргеннен кейін 1982 жылдан осы 2023 жылы сайлау болғанға дейін өндірісте жұмыс істедім. Әрине ол енді бір бөлек тақырып қой, ол енді өндірісте жаңағы ең төменгі сатыдан бастап жаңағы үлкен компанияны құруға атсалысып, оны соңғы 17 жыл оны басқардым. Енді айтарлықтай көрсеткіштер болды деп айтуға болады. Ал енді саясатқа енді мынау өзім кішкентай кезімнен қоғамдық жұмыстармен айналыстым деп айтсам болады. Ол жаңағы төменгі класстарда оқығанда жаңағы кейін комсомол болды, кейін партия қызметтері болды. Әрқашанда жаңағы өзінің жұмысынан басқа әрине қоғамдық жұмыспен айналыстық. Сондықтан жаңағы мынау үлкен компанияны басқарып жүріп те мен соңғы 3 шақырылымда облыстық мәслихаттың депутаты болдым. Сондықтан енді мынау республикалық деңгейде жаңағы саясатпен, қоғамдық жұмыспен айналыспасақ та, негізінде мынау облыстың төңірегінде, облыс көлемінде сол жұмыспен айналыстық. Енді былай қарайтын болсаңыз, мемлекеттік қызмет болсын, өндірістегі қызмет болсын, қоғамдық қызмет болсын, барлығы да негізінде мынау халықтың мүддесіне, халықтың жаңағы әл-ауқатын жақсартуға арналған жұмыстар ғой. Сондықтан бір жағынан енді мынау қазіргі қызметім енді таза саяси қызмет. Сондықтан заң шығаратын ең үлкен өкілді орган болғаннан кейін сол мәжілісте депутат болып жүрмін. Сондықтан былай барлығы бір-бірімен сабақтасып кете береді ғой деп ойлаймын өмірде. Енді 3 шақырылым облыстық мәслихатта депутат болсаңыз, осы Жамбыл облысының мәселелерін жақсы білесіз өзіңіз. Енді депутат болып отырғаныңызға 2 жылдан астам уақыт болды. Осы аралықтың ішінде қаншама сауалдарды көтердіңіз, ұсыныстарды енгіздіңіз. Сіз көтерілген мәселелердің неше пайызы шешілді? Және де халық білу керек қандай мәселелер бар? Енді негізінде мынау депутат болғаннан кейін ең бірінші сіз өзіңіздің сайлаушыларыңыздың проблемасын шешуге атсалысасыз. Бұл бірінші. Екінші, мынау өңірден сайланғаннан кейін сол өңірдің мәселелерін шешуге айналысасыз. Үшінші, жаңағы мынау мәжілісте мемлекетімізде болып жатқан заң шығарушы орган болғаннан кейін мемлекетімізге байланысты жұмыстармен айналысасыз. Енді негізінде Аллаға шүкір көтеріліп жатқан мәселелерді, өзім көтеріп жатқан мәселелердің енді көбісі шешіліп жатыр. Сондықтан ол енді оған кішкентай мәселе екен, бұл орташа мәселе екен, үлкен мәселе екен деп бөліп жармаймын. Сондықтан егер бір адамның проблемасы болатын болса да, оны шешіп жаңағы көмектесетін болсам, менің ойымша жаңағы өзімнің миссиямды орындағандай боламын. Сондықтан оны бөле жаратын несі жоқ. Көп мәселелер уақытылымен шешіліп жатыр, кейінге қалдырады, жоспарлы түрде шешіліп жатыр. Енді негізінде депутат болғаннан кейін мысалы өңіріміздің мүдделерін қорғаған кезде негізінде жылдың аяғында негізінде бюджеттен бөлінетін қаржыларды, қандай жаңағы нысандарға бөлінетіні, қандай жоспарларға бөлінетіні, қандай жобаларға бөлінетіні сонымен айналысамыз. Сондықтан ол газ мәселесі болсын, жол мәселесі болсын, мектеп, аурухана және де басқа да әлеуметтік мәселелерді шешуге, жаңа кәсіпорындардың жұмысына, сондықтан ол мәселелердің барлығына толыққанды жұмыс істеп жатыр деп айтайын. Сондықтан 2 жыл шын айтқан кезде мынау жұмыстың барлығы уақыт жоқ, оның барлығында. Мысалы, бос уақыт жоқ, сондықтан күнде мәселелер келіп жатады. Мен өзім енді мынау жұмысымен қанағаттанамын деп айтуға болады. Себебі мынау көрсеткіштердің, олардың шешіліп жатқан мәселелерді көргеннен кейін анау өзіңе бір ләззат алатын сияқтысың да. Білеміз, қазіргі таңда мәжілісте көптеген заң жобалары талқыланып жатыр.
атап айтатын болсақ салық кодексі, құрылыс кодексі, тіпті аква өсіруге дейін де осындай заң жобалар талқыланып жатыр. Енді сіз үшін қай заң жобасына ерекше мән беріп отырсыз? Мынау әріптестермен бірге өзім болсын, мынау қоғамда болып жатқан мәселелерді шешуге әрине атсалысасың. Сондықтан мынау су кодексі болсын, жаңағы өзім басқарған отандық товар өндірушілердің тізімін жасауға болды. Жаңа мемлекеттік сатып алу заңы болды, жұмыстары, жаңа бизнесті жеңілдету мәселелері бар. Жаңағыда қазірде болып жатқан мынау топырақ туралы заңдар бар, жаңа аквакультура деген ол заңдар бар. Сондықтан енді осы 2 жылдың ішінде өте көп заңдар, енді жүздеп айтады болып жатқан. Бір депутат барлық заңға қатысу мүмкін емес. Сондықтан әрқашанда мысалға өзіңе жақын, өзің мамандығыңа жақын, өзіңнің жаңағы біліктілігіне жақын заңдарға қатысып, сол жерге өзіңнің бір пайдаңды тигізуің келеді. Сондықтан осы шақырылым, Аллаға шүкір, депутаттардың құрамы өте жақсы, барлығы білікті, білімді саясаткерлер. Сондықтан бұның барлығы мынау негізінде мәжілісте бұл ұжымдық жұмыс деп айтса болады. Сондықтан мынау тартыс деген болады, талқылау деген көп болады. Негізінде соның арқасында мынау тиімді өзгерістер әр заңға кіріп жатыр. Сондықтан қазіргі жаңа өзім айтып кеттім ғой, әзірдің өзінде мынау негізінде мынау бюджеттік заңдар бар. Мысалға жылдың екінші жартысында келесі жылдың бюджетін қарайтын болсақ, келесі жылдың бірінші жартысында оның орындалуы, алдыңғы жылда болған бюджеттің орындалуы. Сондықтан оны бір сараптауымыз керек, оны қарауымыз керек. Қай жерде жаңағы үкімет тарапынан кемшіліктер болды, қай жерде орындалмаушылық болды. Мысалға қазірдің өзінде көріп отырсыздар, мемлекетімізде мынау қазір көп талқылауға түскен жаңа салық кодексі болды. Негізінде, ол өте маңызды деп ойлаймын. Бұл енді әр мысалға салық төлеушіге, әр кәсіпорынға өзінің жаңағы әсерін тигізеді деп ойлаймын. Оның бәрі неден шығып жатыр? Соңғы мынау 3 жылда мемлекетімізде, республикалық бюджетімізде кіріс жағының толмай жатқаны болып жатты. Сондықтан өкімет өз тарапынан әрине осындай жаңағы не дейді, орысша айтқанда непопулярный дейді ғой, шешімге келіп отыр. Ол бірінші жаңа қосымша құн салығын жаңағы жоғарылатуға, және де мынау салық төлеуге, және де оның жаңа тіркеуге тұратын кәсіпкерлердің жаңағы айналым ақшасын төмендетті. Сондықтан менің ойымша әрине оның барлығы уақыт көрсетеді, бірақ бұның бәрі негізінде мемлекет тарапынан салықтың енді 90% негізінде әлеуметтік мәселелер шешуге жұмсалып жатыр ғой. Жаңағы ол білім болсын, денсаулық болсын, жаңағы әлеуметтік көмек болсын, барлық мәселелерді, оның бәрі қалай шешесіз, егер сіздің бюджетіңізде қаржының көлемі жетпей жататын болса. Соның негізінде сол міндеттемелерді мемлекет тарапынан орындалу мәселесі үшін жұмсалып жатқан жұмыс. Ал енді ол әрине кәсіпкерлікті дамуға бір тежеу болатын сияқты деген ойлар да бар. Бірақ енді уақыт келе көреміз оны. Себебі мемлекетімізде біз енді шетелдегі болып жатқан әртүрлі оқиғаларға әрине біздің де мемлекетіміз тікелей байланысы да бар. Сондықтан оны ескермеуге болмайды. Сондықтан біз бір жағынан оның жаңағы бірден кәсіпкерлерге ауырлатпау үшін өкіметпен талай тартыс болғаннан кейін осындай бір компромистік шешімге келген сияқтымыз. Ал енді аяғында егерде барлығы да ойдағыдай болып жататын болса жақсы. Ал егерде тағы да ол бір кедергі, басқа бір мәселелер туындап жататын болса, әрине біз қайтадан қарауға мүдделі боламыз. Енді біздің импортқа тәуелділікті азайту үшін біз қазіргі таңда қай өндіріс орындарына көңіл бөлуіміз қажет? Негізінде мысалға 24 жылдың цифрларын қарайтын болсақ, бізде импорттық көлемі 63 миллиард ақш долларының көлемінде. Өте үлкен цифр. Сондықтан біз өзіміздің мысалға бізде сыртқы
экономикалық айналымыз 116 миллиард болатын болса, жоқ оның ішінде 63 жаңағы экспортта, бір 50 миллиардқа жуығы ол импорт. Көріп отырсыз, экспорт пен импорттың арақашықтығы азғантай болып отыр да. Сондықтан біз тапқан таянғанымыздың бәрін негізінде импорттап жатырмыз. Бұл енді мемлекетімізде өздеріңізді көріп отқан шығармайтын негізі жабдықтар бар, біз дәрі-дәрмекке әлі тәуелді болып отырмыз. Және де мынау жеңіл өнеркәсіптің бұйымдарын бәрін импорттап отырмыз. Аяқ киіміміз бар, тағамдарымыз бар. Тағам өнеркәсібіне қарайтын болсаңыз, ол жерде біздің 50%-дан артық тәуелділігіміз бар. Сондықтан менің ойымша қазіргі мемлекетіміздің тарапынан негізінде қолдау көрсетіп, негізінде осы импортты азайтуға. Ал импортты қалай азаяды? Егер өзімізде өнім шыққан кезде ғана. Сондықтан менің ойымша бұл жұмыс әлі жүргізу керек. Сондықтан біз әлі импортқа тәуелді мемлекеттердің қатарындамыз. Албай, осы сұхбаттарыңыздың бірінде кәсіпкерлер палатасына келіп түсетін 98 арыз хат, ол шағын және орта бизнеске қатысты деп айтқан болатынсыз. Бұл ненің көрсеткіші? Бұл шағын және орта бизнестің әлі күнге дейін мемлекеттің қолдауына мұқтаж екенінің көрсеткіші. Шағын және орта бизнесті біз қалай дамытамыз? Енді шын айту керек қой, мысалға мемлекетімізде енді біз 20 миллион астық қой біздің халық саны. Мынау кәсіпкерлер палатасын, атамекен кәсіпкерлер палатасын құрғанның өзінде де негізінде оның мақсаты мынау бизнесті қорғау, оның ішінде жаңағы шағын бизнесті, кіші бизнесті, микробизнесті қорғауға арналған орган. Шын айтатын болсақ, негізінде орта бизнестегілер, жаңағы үлкен бизнестегілер негізінде олар олардың адамдық ресурстары бар, олардың қаржы қаражаттары бар, өздерін қорғауға, өздерінің жаңағы мүдделерін қорғауға олардың шамалары жетеді. Ал енді мынау шағын бизнесте жүргендер, бір адамдық, екі адамдық жеке кәсіпорындар бар, оларға көмектесу керек. Сондықтан негізінде проблемалардың барлығы сол жақта. Енді бізде мынау кәсіпкерлердің негізі, мысалға бізде миллиондаған адам, енді жаңағы 3 миллиондай жаңа кәсіпкерлеріміз бар, шағын кәсіпкерлер. Олардың арқасында біз жұмыссыздық шешіп отырмыз, шын айту керек қой. Сондықтан мемлекеттің ең үлкен жаңағы мүддесі ол соларды қорғау керек, оларға жағдай жасау керек. Негізінде қазір мынау енді қаржының тапшылығы, қаржылыққа олардың жете алмайтындығы мемлекетімізде оның бәрі көрініп отыр. Сондықтан қазіргі мемлекет тарапынан жаңа гранттар бөлініп жатыр, әртүрлі программалар бар. Жаңа ауыл аманаты деген программа, оның бәрі не үшін? Ауылдық жердегі өзіміздің азаматтарға жұмыс орындарын ашуға, олардың кәсіппен айланысуға, мүмкіншілік жасауға сондай жаңағы талпыныстар бар. Енді менің ойымша қазірдің өзінде осы бюджеттің тапшылығына қарамастан ол жобалардың, ол бағдарламалардың барлығы жұмыс істеп тұр қазір. Енді қазіргі таңда кәсіпорындардың дамуына кедергі келтіретін негізгі фактының бірі ол білікті кадр тапшылығы. Өзіңіз өндірісте болғанда бұл мәселемен тұспа-тұс келген шығарсыз. Енді республикалық деңгейдегі кадр тапшылық мәселесін қалай шешеміз? Енді соңғы кезде кадр мәселесін енді тәуелсіздік алғалы берлі біз көптеген өзіміздің жақсы жетістіктерімізді айырылып қалдық қой. Себебі енді егер біз оқыған кезде кейін 90-шы жылдардың басында әрине мынау Кеңес одағынан келе жатқан негізінде біз жоғалтқанымыз инженерлік кадрлар еді, техникалық мамандықтар жоғалтып алдық. Енді әрине мынау әр жоғарғы оқу орындары, мысалға мен сізге айтайын, бір инженер химикті дайындау үшін мысалға жоғарғы оқу орнына 10-15 химияға арналған лабораториялар керек. Мысалға енді химия мәселесінде болса жаңағы органикалық дейді, неорганикалық дейді, аналитикалық, жаңағы физикалық химия, жаңағы коллоидный химия дейді. Оның жаңағы мамандандырылған әртүрлі лабораториялар жабдықтау керек. Оған жаңағы орысша айтқанда приборлар керек, ол енді көп қаржыны кетеді.
мысалға экономистерді, юристтерді, жаңағы қаржы мамандығына дайындаған кезде бір компьютермен жаңағы кітаптан басқа ештеңе жоқ. Мысалға да оңай ғой, мысалға даже әр студент мысалға жаңағы техникалық маманға жаңағы или мынау гуманитарлық маманға дайындалған кезде оның бағасы бірдей. Сондықтан мен бір осыдан 2000 жылдардың басында бір ректормен сөйлескенде айтып едім, неге сен дайындамайсың, осы техникалық бір университетке неге мынау мамандықтар көп, неге жаңағы көбірек ашпайсың? Сөйтіп сол кезде айтқам, мен мынаны дайындау үшін менің шығыным мынау, мына мамандық дайындау менің шығыным мынау. Сондықтан әрине бұлар жаңағы ақша тапқысы келеді. Жаңағы сондықтан қазірдің өзінде мынау мемлекетімізде мынау инженерлік мамандықтарға қарағанда мынау сервистік мамандықтар дейді ғой, экономистеріміз, юристтеріміз, жаңағы қаржы саласындағы қызметкерлер өте көп. Ал енді қазір оның бәріміз түсіндік, соңғы жылдары көптеген техникалық мамандықтарға гранттарды мыңдап, 10 мыңдап, 20 мыңдап, 30 мыңдап бөліп жатырмыз, оған қаржы бөліп жатырмыз. Соның өзінде біздің жаңағы балдарымыз оларға аз барып жатыр. Баратын болса да жаңағы орысша айтқанда негізінде олардың барлығы бастаточный принципі барып жатыр да. Мынау енді ол жерге конкурссыз барады, жаңа ЕНТ тапсырған кезде өте төмен балл алған балдар сол жерге барып жатыр. Сондықтан ол жерде енді мынандай білімі жоғарғы балдар әзірше жоқ деп айта алмаймын, бірақ аз. Сондықтан әрине мемлекет тарапынан қазір осындай жаңағы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Үлкен кәсіпорындардың өздері де шетте қалмау керек. Кеше осы біздің білім министрлігімен өзінің жанилеп отыр. Қазір әр аймақта мысалға біздің Тараздың өзінде де мысалға Ресейдің белгілі университеті жергілікті университетпен бірігіп мысалға химия мамандығына дайындалған өздерінің филиалдарын ашып, сондай жаңа жұмыстар жасап жатыр. Мысалға ол барлық өңірде, мұнай саласында батыс өңірінде болса да, мынау Астанада МГУ-дың нелер филиалдары бар. Сондай қазір басқа мемлекеттің университеттерде шетелдігі ашылып жатыр. Бұның барлығы негізінде осы мамандықтардың орысша айтқанда престижін көтеруге. Мен ойымша, егер осылай жұмыс істейтін болсақ, ол проблеманы да шешуге болады. Бірақ енді бұл бір жағы, екінші жағынан жоғарғы оқу орындарына да байланысты. Олардың жаңағы жабдықтарын көрсеткіші, олардың ең бірінші әрине кім біздің балдарымызды оқытады. Жаңағы сол жердегі білім беретін жаңағы мұғалімдердің сапасы. Егер сол сапалы болатын болса, сонда әрине жаңағы оқыған балдарымыздың білім сапасы болады. Мен ойымша онда жұмыс жасап жатыр. Әрине қазірдің өзінде толыққанды, мысалға мен өзім қанағаттанамын деп айта алмаймын, бірақ жұмыс жүріп жатқанын көріп отырмыз. Қазіргі таңда қатты талқыланып жатқан мәселелердің бірі ол жасанды интеллект туралы мәселе. Бұл туралы президент өз бастама көтерді. Қазір мәжілісте бірінші оқылымнан өткіздіңіздер бұл заң жобасы бойынша. Енді бағана сіз айтып кеттіңіз, инженер саласы ақсап тұр деп. Осы инженер саласына сіздің ойыңызша жасанды интеллект бір көмегін бере ала ма? Әрине, ол жасанды интеллект ол бәрімізге көмектесе алады. Мысалға, енді барлығымызды қолданып жатамыз, өзіміздің мысалға бір қызығушылық тундыратын сұрақтарыңыз, мәселе болатын болса, біз жаңа жасанды интеллект чат GPT-ге содан сұрап өзімізге білеміз. Енді мынау мемлекеттік органдар егер де мысалға өзінің жұмысын сол жасанды интеллект арқылы көрсететін болса, мен ойымша дұрыс емес та. Ол жаңағы дұрыс жауап алу үшін сіз жаңа мемлекеттік органдар сол барлық материалдар соған салуыңыз керек. Ол сізді жаңа сараптап, сізге бір қорытынды ретінде бір ұсыныс жасау үшін. Оның барлығы тағы да біздің цифрлық министрлік жаңа өзінің бұйрығымен мынау мемлекеттік органдар мемлекеттік мәліметтерді салуға тыйым салып отыр. Себебі оның барлығы жаңағы ол енді басқа жаққа тарап кетеді. Сондықтан ол мемлекеттік құпияны ұлттық қауіпсіздік жағынан да бұл. Сондықтан әрине бұл жерде негізінде мысалға өзіңе керек болатын болса біз қолдануға, біз ол жерде әртүрлі жаңа тәртібін
ол заңды. Ол мысалға оның жаңағы заңдылығын, олардың жаңағы біздің азаматтарымыз құқығын қалай қорғауға, себебі қазір жасанды интеллектімен талай жаңағы анау мошенниктерді көріп отырмыз ғой, иә, неше түрлі сізді қойып сіздің дауысыңызбен жаңағы жарнама жасап, президентке дейін шығарып жатыр. Сондықтан осылардың жаңағы кім қандай жауапкершілікке тартылады, кім осыған жауап береді, сондай жаңа мәселелерді сол заң төңірегінде. Бұл енді менің ойымша әлі көп мемлекеттерде жоқ. Біз сол алдыңғы қатар мемлекеттердің бірі болып сол заңды шығарып жатырмыз. Енді ол жұмыс тобында оның ішінде жаңа кіріп отырмыз. Менің ойымша әрине бір ереже шығатын шығар дедіңіз, заң қабылданғаннан кейін әлі біраз жұмыс шығу керек. Осы сессияның аяғына дейін соны қабылдап жаңа сенатқа президенттің қол қоюына жібереміз. Енді өзіңіз сайланған облысқа сол жақтың мәселесіне тоқталсақ, жол экономиканың негізгі тамыры деп айтып жатамыз. Қазіргі таңда сіз көтерген мәселелердің неше пайызы шешіліп жатыр осы өзіңіздің облысыңызға қатысты? Немесе облыста қандай проблемалар бар? Аурухана мәселесі болсын, аудандық проблемалар. Енді Жамбыл облысында әрине қазір әр саланы айтын болсақ, әр салада өзінің проблемалары бар. Ең бірінші мынау денсаулық салатын алатын болсаңыз, қазірде мынау қаламызда және де мынау ауылдық жерлерде денсаулық саласына керекті ғимараттардың барлығы қазір орнына келтірілді. Фельдшерға акушерлік пункттар ауылдарда бар. Соңғы жылдары ол жаңағы әжептәуір ғимараттар салынып, жабдықталып ол шешілді. Облыс орталығында көптеген әртүрлі ауруға байланысты үлкен жаңағы многофункционалдық жаңағы ауруханалар бар. Ал қазір көзқарастан тыс қалып кеткен аудандық ауруханалар бар. Мен осы жылдың басынан бері сол облысымыздағы аудандық ауруханаларды қазір үлкен жаңа республика деңгейіне көтердім. Оны жаңағы денсаулық министрлігінде де, үкіметте де қолдау тауып отыр. Сол жуық арада бір 5-7 жылдың ішінде әрине қазір мемлекетіміз бойынша сол аудандық ауруханалардың барлығын жаңағы бүгінгі заманға сай талабына жеткізу. Өзіңіз көріп отырсыздар, мысалға мен мынау бізде, мен өзім округымда болатын болсақ, мынау Талас ауданында бар, Жамбыл ауданында бар, Жуалы ауданында бар, ауруханалардың жағдайы өте мүшкіл. Тозығы жеткен, жаңа да аурухана салу керек, жаңа жабдықтар алу керек. Сондықтан ол сол мәселені шешуге осы өзімнің депутаттық өкілеттігім біткенше соларды жаңағы сол бағдарламаға кіргізіп, сол жағына жұмыс істеп жатырмын. Қазірдің өзінде мынау біздегі Қаратау қаласындағы Талас аудандық ауруханасы уже кіріп отыр. Және де мынау облысымызда көретін болсаңыз, мысалға Мойынқұм ауданында 70 жылға жақындап қалды. Сол Мойынқұм ауданындағы мен сіздің ақпаратыңызды оқыдым. 110 төсегі бар аурухана 1954 жылы салынған екен. 70 жыл. 70 жылдан артық. Кейбір ауруханалар бар 40-50 жылды. Ең жасы біздің Жамбыл облысында 80 жылдардың басында салынған. Сондықтан бұл жалғыз бізде Жамбыл облысында емес. Бұл жаңағы республика көлемінде маңызы бар. Сондықтан біздің президентіміз Қасым-Жомарт Кемелевич Тоқаев та ол да өзін айтып отыр, қазір осы аудандық ауруханалардың проблемаларын шешу керек. Мектептер енді мектеп проблемалары шешіліп жатыр. Жайлы мектеп болсын, жаңа басқа мектептер салынып жатыр. Енді оны әр өзім барған сайын олардың жаңағы уақытылы салыну сапасын, оны жаңағы қата бақылауында. Жол мәселесі, енді Жамбыл облысы транзиттік облыс қой. Сондықтан негізінде былай басқа облыстарға қарағанда, мен өзім Қазақстан бойынша барлық жерде барып көріп жүрмін. Негізінде оңтүстік өңірдегі жолдардың сапасы әрине басқа өңірлерге қарағанда жақсы. Ол енді климатына байланысты да, мысалға, бірақ әлде аудан аралық, облыс аралық жолдар бар. Солардың барлығын жаңағы қаржы бөлдіріп, олардың бәрін орнына келтіруге ол жағынан жұмыс жасап жатыр. Ал енді негізгі мәселе әрине бізде облыста бұл жұмыссыздық мәселесі. Мысалға, мен барлық жерде айтып келе жатырмын. Мысалға, 20 жыл бұрын Жамбыл облысының халықтың саны 1 миллион 200 болатын болса, қазірде Жамбыл облысының саны 1 миллион 200. Жақсы жаңағы демографиялық көрсеткіштер бар біздің облыстан, бірақ
миграциялық процесстер өте үлкен. Сондықтан көптеген біздің ұлдарымыз, қыздарымыз мектепті бітіргеннен кейін, университетті бітіргеннен кейін жұмыс іздеп басқа өңірге кетіп қалады. Үлкен қалаға кетіп қалады. Енді өзіңіз көріп отырсыз ғой, мысалға Алматымыз бар, Шымкент бар, Астана бар. Бұлар қалай миллионнан миллионда бар. Бұл тек қана сол өңірлерден келіп жатқан біздің ұл қыздарымыздың арқасында. Ал енді олар өңірде қалу үшін не істеу керек? Әрине жұмыс орындар, кәсіпорындар. Енді Жамбыл облысында қазір ірі кәсіпорындар құрылысы жүріп жатыр. Биылдың өзінде ендігі жылда бітеді. Бірақ енді бұл енді біз 3-4 кәсіпорынмен шектеліп қалмауымыз керек. Менің ойымша бұл әр жылы сондай 4-5 үлкен кәсіпорын болатын болса, мысалға 40-шы жылға дейін сондай бір жоба керек сияқты деп отырмын. Мен барлық жерде көтеріп келе жатырмын. Сондықтан онда үлкен кәсіпорындар жаңағы 2000, 3000, 4000 жаңағы жұмыс істейтін кәсіпорындар салыну керек. Енді негізінде Жамбыл облысында салынып жатқан кәсіпорындар, үлкен кәсіпорындар негізінде барлығы химия саласында болып жатыр. Және де құрылыс материал жағында салынып жатыр. Сондықтан өзім сол кәсіпорындарға әр барған сайын оларға барып көріп отырмын, қандай қолдау керегенін. Егер бір жерде жаңағы оларды итермелеуге бір өз жағымнан жаңағы бір көмек керек болса, онда жасап жатыр. Дұрыс айтасыз, өте маңызды мәселені қозғадыңыз осы жастарға қатысты. Қазіргі таңда осы жастардың шетелге кету тенденциясы өте көп байқалып жатыр. Енді осы жұмыссыздық мәселе шешілетін болса, бұл проблемалардың да шешімі табылатын еді дейді. Енді қазір біздің қоғамымыз ашық қой, сондықтан енді мен енді осы өзіміздің балдарымыз қалып жұмыс істеуге жағдай жасау керек. Бұл біріншіден оларға білім беру керек, мамандық беру керек. Жаңағы олардың жаңағы таңдауға жұмыс орындарын беруіміз керек. Енді мен басқа өңірден келіп жұмыс істемейді деп айта алмаймын. Басқа өңірден мүмкін келер, басқа мемлекеттен келіп, қазір мемлекетімізде жұмыс істеп жатқан адамдар көп. Бірақ негізінде сол өзіміздің ұл қыздарымыздың құқығын қорғап, оларға жағдай жасауымыз керек. Үлкен жаңағы көріп отырсыз, жылдан жылға бізде тұрғын үй мәселесі шешіліп жатыр. Көптеген. Енді бұл бір жағынан енді қалаларымыз үлкейіп, көптеген үйлер салынып жатыр. Ал енді осының барлығын жаңағы қамтитын не керек? Біздің бюджетіміз ақшаға тола болу керек. Біздің экономикамыз даму керек. Биылдың өзінде 4 айдың көрсеткішін қарап отырмыз. Көрсеткіштер жаман емес, бірақ енді негізінде ол жағын оның ішіне түсіп қарайтын болсаңыз, негізгі қандай салалар дамып жатыр дейді. Бірден көретін болсаңыз, транспорт дейді, сауда саттық дейді. Бізге ең керегі одан да жаңа транспорт сияқты бізге дамуға өндіріс саласы керек. Егер өндіріс саласы дәл сондай біздің мысалға транспорт 4 айдың ішінде 22%-ға өсті. Ол негізінде біздің мынау транзиттік әлеуетіміздің арқасында жаңағы біз талай жолдар салып жатырмыз, мүмкіншілік жасап жатырмыз. Ал сондай мүмкіншілікті біз өндіріс саласындағы кәсіпорындар салынуға, оларды іске қосып жұмыс орындар ашылуға сондай жағдай жасауымыз керек. Енді өзіңізді зерттеп отырып, парламенттің сайтындағы мына мақалаға көзім түсті. Енді жыл сайын депутаттар командировкаға шығады, өз сайланған жеріне, өз сайланған округіне барып халықтан арыз хат жинап, және демалыстан кейін мінберде сол мәселелерді көтереді. Енді осы мақалада нақтырақ айтатын болсақ, Жамбыл ауданының Ерназар, Қызылшарық, Бектөбе, Жаңаөткел елді мекендерінде ауыз су тапшылығы мәселесі күрделі деп айтқан болатынсыз. Тіпті ауыз судан қағылып жатыр дедіңіз. Бұл мәселенің қозғалғанына 1 жыл болды. Шешімі қалай болды? Енді қазір осы биыл мемлекетіміз бойынша енді ауыз су мәселесі, таза ауыз су мәселесі барлық жерде мемлекетімізде шешілу керек. Жаңа барлық кіріп отыр. Ал енді ол ауылдық мекендер дейді. Мысалға, мен айтайын да, мысалға ауылдық қазір өзімде көріп отырмын. Тағы бір проблема басын айтып кеткім келеді. Мысалға, ауылдық мекенде біз жаңағы насосныйды қоямыз, жаңа су қоймасын жинарды қоямыз, үлкен көшелерге жаңағы су жүйесін тартамыз, қойып қоямыз. Бұл ауылдық мекенде су бар. Ал енді әр үй соған қосылды ма? Бұл екінші сұрақ. Қазір бар ауылдық мысалға, енді әрине баяғыда ауылдық мекендер жаңа сумен қамтамасыз ету жоқтың қасиет.
қазір ол бар, бірақ әр мысалға жанұя, әр отбасы соған көбісі әлі қосылған жоқ. Бірақ ортақ жүйе бар. Ортасы жүйе бар, бірақ ана көптеген біздің жаңағы тұрғындарымыз мүмкіншіліктер болмайды. Сондықтан екінші этапты деп айтуға болады. Біздің енді негізінде ауылдың әкімдері, ауданның әкімдері, облыстың әкімдері соған жаңа көңіл бөлу керек сияқты деп ойлаймын. Себебі әр ауылды зерттейтін болсаңыз, жаңағы әр ұйымға қосылды ма, сол мәселені тексеруіміз керек деп ойлаймын. Оны мен жаңа 2 жыл, 3 жыл болды соны көтеріп жүргеніме барлық жерге барып айтам, мынау орталық көшеде жаңағы су жүйесі тартылған. Қанша адам қосылды? 10%, қазір 15%, кейбір жер 20%. Сондықтан бұл жаңағы қолжетімді таза ауыз су әр мысалға біздің азаматымыз үйінде болу керек. Сол мәселелер бар. Енді өндіріс саласына тоқталайықшы. Өзіңіз өндірістен келген азамат есебінде жақсы танимыз. Қазіргі таңда осы өндірістегі қауіпсіздік мәселесі қалай болып жатыр? Сіздер мәжіліс депутаттары есебінде осы қауіпсіздік мәселесіне қатысты қандай заң жобаларын ұсынып, ұсыныстар беріп жатсыздар? Кеше ғана біз мынау азаматтық қорғаныс заң төңірегінде осы техникалық қауіпсіздікті жұмыс орындардағы шешу мәселесі бойынша. Мен сізге бір цифрды айтайын. Бізде ғана кәсіпкерлік кодекс арқасында мысалға біздің техникалық қауіпсіздігімізді мемлекеттік техникалық қауіпсіздік комитетінің инспекторлары мысалға әр кәсіпорынға жаңағы кәсіпкерлік кодексінің несінің статьясының арқасында 1 рет 3 жылда кіруге болады. Тексеруге. Мысалға бізде 10 мыңға жуық мемлекетімізде кәсіпорындар бар. Оның ішінде 1600 жаңағы өте зиянды, жаңағы қауіпті кәсіпорындар. Өзіңіз түсініңіз, мысалға жаңағы мемлекет тарапынан қадағалау тексеру үшін 3 жылда 1 рет кіре алады. Онан кейін ол жаңағы хат алып, рұқсат алып, прокуратураға барлығы оны жаңағы тіркеп 30 күн бұрын жаңа кәсіпорынға жібереді. Мен саған келе жатырмын деп. Олар не істейді? Олар дайындалады. 30 бұрын ескерту керек. Оны да ескертеді. Онан кейін олар күтіп отырады. Жаңағы жақындағанда анау жаңағы болып жатқан цехтарын өшіріп қояды, ана жабдықтарды өшіріп қояды, тазалап, жуып, шайып қояды. Соның арқасында енді өзіңіз көріп негізінде сондай болды. Енді соның арқасында мына мемлекетімізде көптеген мынау қайғылы оқиғалар болып жатты. Жыл сайын шахталарда, өндірісте барлығы жаңағы тау кендерінде. Былай біз барлығын сараптап қарасақ, мәселенің барлығы заң жүзінде. Сондықтан мынау заң төңірегінде қазір біз өзгерістер енгіздік. Бір топ депутаттар қазір енді олға екінші оқылымы қазір сенатқа кетті. Осы июнь айынға дейін менің ойымша мемлекет басшысы президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев оны қол қояды. Сол кезде қандай өзгеріс болады? Жаңағы 1600 кәсіпорын жаңағы өте қауіпті кәсіпорындар. Олар жылына 1 рет тексеруден өткізеді. Жылына? 3 жылда емес? 3 жыл емес, 1 жылда. Жоқ, қалған кәсіпорындар 3 жылда қалады. Бірақ мынау өте қауіпті деген кәсіпорындар 1 жылда 1 рет. Онан кейін жаңағы инспекторлар 30 күн емес, ол жаңағы еш рет тіркемейді. Бүгін жазады да, мен саған келе жатырмын дейді да, таңертең барып тексере береді. Олар үлгермейді дейсіз қалай жатқанда? Мысалға енді бізге енді оның жаңағы үлгермеуі керек емес, бізге ол жердегі нақты болып жатқан жағдай керек, жағдай көру керек. И онан кейін жаңағы инспекторлар олар кіргізбейтін жаңағы кәсіпорындарға. Олар қазір 24 сағат ішінде қай уақытта керек болатын болса, ол барып өздері тексере береді. Сондай жаңағы мемлекет тарапынан қадағалауды кіргіздік. Бұл жаңағы негізінде мынау кәсіпорындарда, енді ол жерде бұның барлығы негізінде көбісі жабдықтарды жаңағы алмастырмайды, жаңартпайды. Онан кейін жаңағы олардың мерзімі бітіп қалған, жаңа эксплуатационный ресурстар біткеннен кейін ол әрине ертең жаңағы қайғылы оқиға, жаңағы аварияларға алып келеді. Сондықтан осындай өзгерістерді енгіздік. Егер де осыны биыл жаңағы өз заң күшіне кіргеннен кейін менің ойымша жағдай өзгереді деп ойлаймын. Негізінде бұл техникалық қауіпсіздік менің ойымша бұл
тек қана ол адам өмірін сақтап қалу емес, бұл жаңағы бұл кәсіпорындардың ертеңгі экономикамыздың ертеңгі болашағы деп айтамын. Бұл заң іске асатын болса берсе өзіміздің отандастарымыздың өлім жітімі де азаятын еді. Қатаң жаңағы тәртіп, қатаң жаңағы талаптар қойып жатырмыз. Экономика мәселесіне келсек, сіздің ойыңызша енді қазіргі таңда жаһандық жағдайды көріп жатсыз ғой, геосаяси мәселелер бар, оның барлығы біздің экономикамызға әсер етеді. Сіздің ойыңызша алдағы 10 жылда Қазақстанның экономикасы қандай болуы мүмкін? Енді негізінде қазір мынау ертеңімізге бағытталған жұмыстар көп жасалып жатыр. Егерде 10 жылдан кейін мысалға біздің мемлекет басшысы осыдан 23 жылы үкіметке қандай талап қойды? 29 жылы біздің ұлттық өнімнің көлемі 450 миллиард ақш долларын жету керек деді. Енді 4 жылымыз қалды, сол жолмен келе жатырмыз. Менің ойымша сондай бір амбициялық біз өзімізде жоспар болу керек. Жаңағы бізде 15-17 үлкен кәсіпорындардың тізімі бар, ол жағын жаңағы үкімет қазір жұмыс істеп жасап жатыр. Менің ойымша бұндай жоспарлар 15 емес, 150, 200. Мысалға біз 26 жылы қандай кәсіпорындар. Бізде не ғой? Бір жобаны іске асыру үшін оның жаңағы процедуралары созылып кетті. Мысалы, Совет одағында айтатынды 5 жылдық жаңағы бағдарлама болатын, 5 жылдың ішінде мына жерде осындай өндіріс орындарында ашылу керек. Болды. Ол жаңағы үкімет тарапынан сондай жаңағы жобалау мәселесі бар, қаржы бөлу мәселелері бар, құрылыс мерзімдері бар, барлығы сол ішінде болады. Бізде қазір жаңағы жобалау мәселелері 3-4 жылға созылып кетеді, онан кейін қаржы мәселесі 3-4 жылға созылып кетеді, онан кейін жаңағы құрылыс салатын мерзімі, сондықтан бір басы жоқ, аяғы жоқ сондай жобалар болып жатыр. Сондықтан менің ойымша біз барлығы сынап жатыр. Мен өзімді әрқашанда сынайтыным, бәрін ықшамдату керек, барлығын қысқарту керек. Сондықтан мысалға бір жылда жаңағы жобалар дайындалып болатын болса, сол жоба дайын болған кезде қаржы да дайын болу керек. Сол біз үлкен жобаларды 2-3 жылда, мысалы Қытай мемлекеті бәрімізге көрсетіп жатыр ғой. Енді Американың ашатын ешқандай нәрсе жоқ. Бәрі Қытайға барып жатыр. Виза жоқ. Көрмейсіңдер ме? Солай қызмет жасауымыз керек. Сонда ғана біз жаңағы бір жақсы жетістіктерге жетеміз деп ойлаймын. Бірақ қиын, бірақ соның өзінде де менің өзім ойым бар. Мысалға біз 40-шы жылдарға сол 1 триллион ақш долларын шығатын бір мемлекетімізде сондай жалпы ұлттық көлемін шығаруға мүмкіншілігіміз бар. Бар. Қазіргі үкіметтің жұмысына қанша баға бересіз? Енді депутаттық сауалдар жолдап жатсыздар, мәселені көтеріп жатсыздар, оның шешімі бар деген секілді. Мысалы бір 10 шкаланы алайықшы, бірден 10-ға дейін неше деген бағаны ұсынатын едіңіз? Толыққанды жаңағы қанағаттандым деп айтатын болсам, бұл өтірік болады. Сондықтан онда жаңағы біздің депутат сауалдарымыз да болмайды. Біз үкіметті біз сынауымыз керек, оларға жаңағы кемшіліктерін табуымыз керек, оларға жаңағы айтуымыз керек, соны айтып келе жатырмыз. Әрине сол менің әзірше менің қоятын бағам сол 6-ға жақындау. 6-ға жақын. Енді өзіңізге келсек, аға, болашақта енді осы саяси карьераңыз аяқталған соң жоспарыңыз қандай? Енді немен айналысасыз? Біріншіден бәрі Алланың қолында. Сондықтан негізінде егер толыққанды жұмыс істейтін болсақ, әлі бір 3 жылда белсенді уақытымыз бар. Ал енді негізінде біріншіден Аллаға шүкір тәжірибеміз бар. Егер Алла қаласа денсаулық беретін болса, әрине үйде отыратын жаңағы деп айта алмаймын. Сондықтан қолымыздан келгенше өзімізді бір жаңағы не дейді анау жұмыс тауып жұмыс істеуге дайынбыз да. Мүмкін немерелеріміз бар, олар да өсіп қалды барлығы, олармен айналысатын. Аллаға шүкір жобалар көп. Мысалы, срогыңыз аяқталғаннан кейін халық қолдап қайтадан сайлауға түстейтін болса? Оны енді жақындағанда көріп жатармыз, ол енді ол кезде талаптар да өзгеріп қалар. Ол қандай болады, егерде әрине денсаулығың жарап тұрып,
өзіміздің әрине құжатымыз бар, қуатымыз бар, тәжірибеміз бар. Қазірдің өзінде мынау мәжілісте үлкен тәжірибе жинадық. Әрине егерде жаңағы халық қолдайтын болса, баруға болады. Ал жоқ дейтін болса, Аллаға шүкір, оған да ешқандай қапашылығымыз жоқ. Мұқаш аға, енді өмірдегі қандай сәттерді бір ерекше бағалайсыз сіз үшін? Әрине өмірде ең бағалайтын бұл біріншіден өзің бала-шағаң, отбасың, немерелерің, олардың жаңағы болашағы, олардың жаңағы бүгінгі алып жатқан білім, олардың өсіп келе жатқан ең әрине бұл бағалайтын жақындарың, туған туысқандарың. Сондықтан оған қуанасың. Менің ойымша біріншіден Алладан тілейтініміз үйдегі апаң екеуміз сол балдардың қуанышына тоймайық деп. Бізді көріп жатқан жастарға қандай бір ақыл кеңесіңізді айтасыз? Осы уақытқа дейін жинап терген, былайша айтқанда біліміңіз бар, нені істеу керек, нені істемеу керек, жастарға берер кеңесіңіз? Жастарға айтатыным, бұл бірінші білім керек, екінші кәсіп керек. Егер сіз кәсібіңізді сүйіп таңдайтын болсаңыз, сол кәсіп өмір бойы сізге өмір бойы көмектеседі. Еңбек етіп үйренген адам, менің ойымша, ешқашанда мысалға ертең жағдай мүшкіл болмайды. Сондықтан шаршамау керек. Жас кезінде жұмыс істемегенде қашан жұмыс істейсің? Сондықтан уақыт өткізбеңіздер де. Сондықтан біздің жасымызға жеткенде бір құрметке ие болғызыларыңыз келетін болса, жас кезде жұмыс істеу керек. Сондықтан әрине оны жаңағы орысша айтқанда профессионализм деген ұғым бар, жаңағы кәсібилік. Мысалға енді тек қана мамандық емес, кәсібилік. Сол кәсібидің жаңағы сол маманның сол бір не дейді енді нағыз профессионал болу керек. Вот сонда ғана сіз өмірде қазір өзім қуанамын, көп жастар бар. Әрине мен өзім өндіріс істегеннен кейін жастардың көбісі өндіріске барса, инженерлеріміз көп болатын болса, мынау кең біз мақтанамыз ғой, кең байтақ жеріміз бар. Жерімізде байлық көп деп, сол байлықтың бәрі әлі жерде жасты жатыр. Оны игеру керек, ол үшін білім керек. Оны сіздер жастар игерулеріңіз керек. Сондықтан менің ойымша жастарға тілейтінім, мемлекетіміз сіздердің қолдарыңызда, оның жаңағы гүлденуі, оның жаңағы даму барлығы да сіздердің қолдарыңызда. Сондықтан жаңағы білімді де кәсіби азамат болыңыздар. Рахмет аға, бүгін керемет сұхбатымыз осымен соңына тамамдап қалды. Сізге көп рахмет, жұмысыңызға, ісіңізге табыс тілейміз. Ел үшін аямай еңбек ете беріңіз. Жақсы.